Ассалаумағалейкум, амансыз ба? Аты жөнім Арман Құдайберген. Неге кезет сайты жазған осы аптаның өзекті тақырыптарына шолуды бастаймын. Карантин кезінде бірқатар қоғам белсенділері мен журналистері бірінен соң бірі қамауға алынып жатыр. Олардың қатарында Арман Шораев, Ұлан Шәмшет, Әлнұр Ляшев, Руслан Жампиев бар. Жуырда Марғұлан Сейсенбай өзін қамауы мүмкін екенін хабарлады. Карантин кезіндегі оқыс тұтқындаулар жайында неге кезет тілшісі саясаттың басы қасында жүрген мамандардан пікір біліп, ол жайында карантин кезіндегі қамақ, жылымық қайдатты мақала жазды, оқып көруді ұсынамын. Алдағы бірнеше тәулікте коронавирусты жұқтырғандар саны 3 миллион болады. Ал індетке шалдыққан американдықтар 1 миллионға жетіп қалды. Осыдан болса керек, ақш президенті бар кінәні дүниежүзілік денсаулық сақтау ұйымынан іздеп жатыр. Тіпті Трамп вирусқа қарсы күреске бөлінген қаржыны беруді де уақытша тоқтатты. Дүниежүзілік денсаулық сақтау ұйымының бас директоры Тедрос Адханом ұйым таратқан бар мәлімет шынайы әрі нақты. Бізде ешқандай құпия жоқ, адамдар карантин режимін дұрыс сақтамады, осыдан кейін вирус өшіп кетті деп мәлімдеді. Осы орайда неге кезет сайты коронавирустың экономика, бизнес, әлеумет, әдебиет, мәдениет, жалпы әлем халықтарына тигізген зияны һәм пайдасы жайлы жүйелі жазып жүргенін естеріңізге салып өткім келеді. Карантин кезінде үйінен жұмыс істеп отырған қызметкерлердің 63,6% қайтадан кеңсеге оралғысы келеді. Сайтымыз әлеуметтік сауалнама жүргізіп, оның бірнеше себебін анықтады. Осы орайда сізде үйде жұмыс істеу қаншалықты тиімді һәм тиімсіз деген сауалнамаға комментарийде үн қоса кетіңіз. Сайтымыздың әлеуметтік желідегі парақшаларына тіркеліп, соңғы жаңалықтардан елден бірінші болып хабардар болыңыз. Неге кезет порталы Испания мен Италиядағы ахуалды қандастар арқылы жеткізген еді. Бұл жолы індеттің ошағына айналған ақштағы жағдайда Мичиган штатында білім алып жатқан журналист Жолдас Өрсбайдан сұрады. Ол әлеуметтік қолдау жайлы сұраққа қаржылай көмек 2,2 триллион ақш доллары шамасында. Бұл ақша өткен аптадан бері америкалықтардың есеп шотына жіберіліп жатыр. Одан кімдер дәмелі? Яғни былтыр алдыңғы жылы салық төлеген және табысы жылына 75 мың ақш доллардан төмен америкалықтарға үлестіріледі. Егер сіздің табысыңыз осы сомадан көп болса, бөлінбейді деген сөз. Бір адамға 1200 ақш доллары белгіленген. Егер ерлі-зайыпты болсаңыз, 2400 доллар түседі. Балаларыңыз болса, әр балаға 500 доллардан қосымша беріледі. Бірақ бір отбасына берілетін сома 3,5 мың доллардан аспауы тиіс. Мұны тек америкалықтар ғана емес, ақш аумағында жұмыс істеп, салық төлеген шетел азаматтары алып жатыр. Егер салықты картаңызбен төлесеңіз, ақша бірден картаға түседі. Қолма-қол төлесе, үйдің мекен-жайына чек келеді. Сосын банк арқылы алуға болады. Бұл бір реттік қана. Егер мамыр айында жұмыс іске қосылмаса, тағы да 1200 доллардан берілуі мүмкін. Тағы бір қызық жағдай. Бұл қаржылай көмек Work and Travel бағдарламасымен жазда ақшта жұмыс істеп, салық төлеген студенттерге де түсіпті. Яғни олар қазір ақш аумағында болмаса да алған. Бастысы оған ақш үкіметіне салық төлегені үшін берілді. Айта кететін жайт, бұл қайтарымсыз көмек емес. Билік тарапынан бұл ақша алдағы уақытта салық төлеген кезде ұсталады деген әңгіме айтылды. Дәл қазір ақш үкіметі бұл туралы нақты мәлімет айтпаса да, ақшаның қайтарылатынын тілге тиек етті деп жауап берді. Сұхбатта одан өзге әлемдік экономика, мәдениет, бизнес, медицина тақырыптары сөз болады. Аталған сұхбатты сайтымыздың мінбер айдарынан табасыз. Әлем халықтарының көбінде төтенше жағдайды алып тастау керек деген бір жақты ой айтыла бастады. Дүниежүзілік денсаулық сақтау ұйымының бас директоры Тедрос Адханом коронавирусқа қатысты мәлімдеме жасап, мемлекеттер шектеу шараларын жеңілдетсе, індет кеңінен таралып кетуі мүмкін екенін айтты. Әлеуметтік желілерде Қазақстанда төтенше жағдай, карантин режимі мына мерзімге дейін ұзартылуы мүмкін деген түрлі қауесет жүр. Алдағы аптада мемлекет басшысы Қасым-Жомарт Кемелұлы елдегі коронавирустың жағдайына қатысты кезекті телевизиялық жолдауын жариялайды. Әліптің артын бағайық, үйде отырайық, Құдай берген арманымыз орындалсын.